премьер министр Альхан смайлов пен түріктің гап иншат компаниясы бас директорының міндетін атқарушы Ченгел азиз қазақстанда жаңа инвестициялық жоспарларды іске қосу перспективаларын талқылады кездесу барысында Ченгел азиз компания республикадағы инвестицияларын кеңейтуге мүдделі кенін жеткізді оның айтуынша көкшетау қаласында жылу электр орталығын салу жобасының болашағы зор премьер министр түркия қазақстан үшін маңызды стратегиялық серіктес екенін сондықтан үкімет өзара тиімді жаңа жобаларды асыруды қолдайтынын атап өтті бұл ретте Алихан смайлов қазақстан республикасы энергетика министрлігі көкшетауда жылу электр орталығын салу жобасы бойынша ашықтық пен бәсекелестік қағидаттарымен ашық тендер өткізетінін оған барлық әлеуетті инвесторлар қатыса алатынын айтты